Kur'an ayetlerimin cüremiz, adaspayımız. Yindi Kur'an'da 29 gün degen orazan, hazırlıktan da 30 gün ıstalmay jatır. Yine siz Kur'an'da 30 gün degen degen şer, Kur'an-ı Kerim'de 30 gün deyip aytılgan yeri jok, kurmetti. Ağayın Allah-u Subhanahu wa Ta'ala buna Bahara surasında aytadı o. Ya eyyühellezine amanu kutibu aleykumus siyamu kama kutibu alellezine min qablikum leallekum tettequn. O iman keltirgendir, sendeki oraza farz kıldı, sendilerden aldığınlarga farz kılınganday. Bu bir neşe gün degen orazan, bir neşe gün. Buna Grigoryen dedi o, jer kündü aynaladı. 365 gün degende jer kündü bir aynaladı. Al bu kamari ay menen esep, ay jerdi aynaladı. Buna jer aynalıp, өз ойысына бір айналған кезде 24 сағат бір күн бір түн болады. Күнді бір айналып шыққан кезде бір жыл болады, бәрімізге белгілі. Жер осы 354 күн болған кезде, күнді айналып бітуіне 11 күн қалған кезде ай не қылады? Жерді 12 рет айналып қояды. Сондықтан 10 күн 10 күнге жылжып тұрады. Өткен жылы білсеңіздер, бізде сәуірдің 3 ме 4-іне оразаны бастаған едік. Биыл міне Наурызды несіне бастадық? 23-ні бастадық. Құда қаласа Аллах тілі өмір берсе, біз келесі жылы Наурызды несіне 13-тіне бастаймыз. Бұл қамари ай есебі 29 күннен аз болмайды, 30 күннен не көп болмайды. Пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллямға ораза бүкіл үмметке қашан парыз болды? Маккада парыз болған жоқ. Пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям 13 жыл Маккада болды. Ол жерде сенім жөнінде тек қана Маккада намаз бар болды. Маккадан Мадинаға көшкеннен кейін Хижри деген көшу 2-ші жылы Шабан айында Рамазанға бір ай қалғанда ораза парыз болды. Пайғамбар алейхиссалам өмірінде де 9 жыл ораза тұтты. Соның 5 жылы айтады ғалымдар 30 күн болды, және де 4 жылы не болды? 29 күн болды. Тура біздің құлшылығымыз күнге айға байланысты. Күнге байланысты құлшылығымыз 5 вақыт намазымыз, жұма намаз, айт намаздарымыз. Ал енді Рамазан бұл айға байланысты. Басқалар месяца дейді, бірақ оларда ешқандай аймен байланысы жоқ. Біздің аймен де күнмен де байланысты. Мына қажылық болса аймен де күнмен де байланысты. Осы намазымыз барлығы бұл жаратылыспен байланысты. Біз бүкіл жаратылыс Аллах Тағаланы дәріптегендей біз Аллахты дәріптейміз. Біз айға да, күнге да, жұлдызға да, жерге да, аспанға да біз құлшылық қылмаймыз. Біз бір ғана осының бәрін жоқтан бар қылған Аллаға құлшылық қыламыз.